Жаңа оқу жылына дайындық барысында барлық баланы білім беру ұйымына орналастыру мәселесі басым бағыттардың бірі. Жыл қорытындысы бойынша қалада 2 мен 6 жас аралығындағы балаларды мектепке дейінгі білім берумен қамту 88% құрады. Осы жылы Қостанай қаласында 3800 бала мектепке барады деп күтілуде. Қала мектептерін кезектілігін қысқарту мақсатында 369 баланы қамтитын 11 шағын орталық және 742 баланы қамтитын 40 мектеп алды даярлық сыныбы ұйымдастырылды. Жыл сайын қосымша білім беру орындары ашылып келеді. Соңғы 3 жылда қосымша 608 орын енгізілді. Алдағы жылы мектепке дейінгі білім беруде 900 орын ашу жоспарланып отыр. Бұл мектепке дейінгі кезекті 15%-ға қысқартуға мүмкіндік береді. За счет организации мини-центра в микрорайоне Қонай. Қонай шағын ауданында 100 орындық шағын орталық ұйымдастыру, юбилейный және аэропорт шағын аудандарында 560 орындық жаңа балабақшаларды пайдалануға беру көзделген. 9-шы шағын ауданда мемлекеттік тілде оқытатын 140 орындық балабақша, бөбекжай ашу жоспарда бар. Сонымен қатар мемлекеттік тапсырыс аясында 100-ден астам орын жеке бақшаларға енгізіледі. Ыңғайлы жағдай жасау мақсатында жыл сайын білім беру ұйымдарында жөндеу жұмыстары жүргізіледі. Осы жылы жөндеуге 35 білім беру ұйымына 569 миллион теңге бөлінді. Бүгінгі таңда нөмірі 23-ші жалпы білім беретін мектептен басқа барлық жөндеу жұмыстары аяқталды. Облыстық бюджеттен 27,5 миллион теңге көлемінде шатырды жөндеуге қаражат шілде айында бөлінген. Жөндеу жұмыстары оқу жылы басталғанға дейін аяқталу көзделген. Внутридворовые территории обустраивать. Мектеп аумақтарындағы жұмыстар кешенді түрде жүзеге асу керек. Оларды спорттық алаңдармен жабдықтауға басты назар аударылғаны дұрыс. Біз арнайы қаржы бөліп жұмыстар атқарамыз. Себебі балаларға барлығы жайлы болғаны дұрыс. Биыл алғаш рет қалада 3800 бала мектеп партасына отырады деп күтілуде. Бүгінгі таңда 3252 бала, оның ішінде 813 мемлекеттік тілде, 2439 орыс тілінде оқуға қабылданды. Сала мамандарының айтуынша, құжат қабылдау 31 тамызға дейін жалғасатындықтан сандар өзгеруі мүмкін. Обеспечение безопасности детей. Білім беру жүйесінің басым бағыты балалардың қауіпсіздігін қамтамасыз ету. Қалалық білім беру ұйымдары 100% бейне бақылау жүйесі мен дабыл түймелер мен жедел басқару орталықтарына қосылатын портативті басқару пульттерімен жасақталған. Мектеп оқушыларының қауіпсіз әрі жайлы жағдайын қамтамасыз ету үшін қала мектептеріне ақпараттық бағдарламалық кешен енгізу жұмыстары жүргізілуде. Жаңа оқу жылына атқарып жатқан жұмыстар қатары қалың. Мемлекеттен жас өскіннің білім жолында даму үшін жайлы жағдайлар жасала бермек. Бейбіт Нұрмұханов, Радион Бабиш, Қостанай телеарнасы.